Кентау қаласындағы Кентау трансформатор зауыты акционерлік қоғамы өндіріс орында бір уақытта 6 адамның жұмысын атқара алатын жапондық дәнекерлеуші роботты іске қосты. Құны 200 миллион теңгеден асатын роботтың басты міндеті трансформаторларда дәнекерлеу жұмыстарын жүргізу. Бір дәнекерлеуші маманның 8 сағатта атқаратын жұмысын робот 20 минут ішінде орындап шығады. Бұл робот Жапонияда ойлап табылған, алайда Швецияда құрастырылып, Украина мемлекетіне арнайы өндіріске лайықты бағдарламасы енгізілген. Роботпен жұмыс істеу үшін Кентаудағы зауыттан 3 маман Украина мемлекетіне барып, арнайы іс тәжірибеден өтіп келген. Болашақта зауытты тағы да осындай роботтармен толықтыру жоспарлануда. Айта кетерлігі, бұл дәнекерлеуші робот Қазақстанда іске қосылған ең алғашқысы болып отыр. Кентау трансформат зауытында осы 42 айында бізде қазір екі жаңалық енгізіп жатырмыз. Оның біреуі осы робот сваркіні қазір енгізіп жатырмыз. Екіншісі тағы да бізде робот шифтовка деген бізде майнтапробты жинайтын бір сонда біз роботты қойғамыз. Сол екі роботты қазір іске қосып жатырмыз. Робот сваркі бізде Қазақстан бойынша тек біздің трансформат зауытында қазір соны қосып жатырмыз. Ол бізге еңбек өнімділігін береді. Яғни, егер де біз, мысалы, делік, бір трансформаторымызда 8 сағат сваркілейтін болса біздің сваркшілеріміз. Амна робот сваркі, оны бар жоғы 20 минуттың ішінде оны сваркілеп шығады. Сонда деген сол қанша есе, оның еңбек өнімділігі. Кентау трансформатор зауыты акционерлік қоғамы өндіріс орнында 1300-ге жуық маман жұмыс істейді. Жылына зауыт 26 миллиард теңгенің өнімін өндіріп отыр. Жанар Әуез, Жалғас Жаңаберген, Айғақ қоғамдық телеарнасы.